Бұдан былай қайтыс болған адамдардан да COVID-19 вирусына сынама алынады. Енді марқұмның денесіне алғашқы болып эпидемиологтар келеді. Олар мәйіттен сынама алып кеткен соң нәтижесі белгілі болғанша денеге ешкімнің жақындауына рұқсат жоқ. Алайда қазір індеттің өршуіне байланысты тест тапсырушылардың көп екенін ескерген жұрт. Мәйітті жер қойнына тапсыруды кешіктіріп аламыз ба деп алаңдаулы. Полиция департаменті өкілдерінің сөзінше, құзырлы орган өкілдері де жаңа алгоритм бойынша жұмыс істейді. Полиция қызметкерлері қайтыс болған азаматтардың өлімінің себеп-салдарын анықтауға, тергеп-тексеруге тек сол қайтыс болған азаматтың ПЦР тестінің нәтижесі дайын болғанда ғана қызметтерді жүзеге асыра алады. Бұл жаңа алгоритм бойынша осы коронавирус індетінің алдын алуға бағытталған.